Түркияда да бүгін сайлаушылар бейсенді, легімен келіп жатқан азаматтардың көбі сол елде оқитын студенттер. Елі болашағына бейқам қарамайтын жастар тіпті Ыстамбұлға көршілес қалалардан да келіп дауыс беріп жатыр. Түркияда саяси науқан қалай өтіп жатыр екен, Анадолы еліндегі тілшіміз Айдос Әшімұлын тікелей эфирге қосайық. Айдос, есіп тұрсыз ба? Армангүл, тұрған Ыстамбұл қаласындағы номері 255-ші сайлау учаскесіне дауыс берушілер лег-легімен келіп жатыр. Қазір шамалы сая бұрсады. Түркияда дауыс беру учаскелерінің жабылуына әлі бірнеше сағат бар. Осында тіркелген 500-ге жуық азаматтың басым бөлігі түске дейін таңдауларын жасап үлгерді. Тіпті дауыс берушілердің көптігінен сайлау учаскесінің алдында ұзын сонар кезек те пайда болды. Көпшілік саяси шараға отбасыларымен кішкентай балаларын да ертіп келіп жатыр. Азаматтық ұстанымын білдіруге келгендердің арасында алғаш рет дауыс берген жастар да көп. Ыстамбұл қаласындағы сайлау учаскесіне көршілес Бурса, Сакария қалаларында да еліміздің азаматтары келіп жатыр. Наурыз мейрамы қарсаңындағы саяси науқанға келгендерге Ыстамбұлдағы бас консулдық ыстық палау таратып мерекелік көңіл күй сыйлады. Ал Түркиядағы үш сайлау учаскесінде де осы уақытқа дейін ешқандай заң бұзушылық тіркелмеген.